Саябақтың қақ ортасындағы зиярат Мешімкенте орталық парктегі сарбаздардың мәйітін қайта жерлеу ұсынылды. Бұл мәселе қалалық мәслихаттың кезекті 13-ші сессиясында көтерілді. Қала әкімінің жауабы қандай? Сан жылдан бері шешілмеген проблеманың түйіні тарқатылуы мүмкін бе? Қаланың қақ ортасында орналасқан орталық саябақта бес сарбаздың мәйітінің жерленгенін қала әкімі растап отыр. Ал мәслихат төрағасы бұл мәселенің шешімін көп кешіктірмей қарастырып, қайта жерлеу рәсімін өткізіп, өлілерді жайына қалдыру керегін жеткізді. Зираттың саябақта орналасуы мүлде орынсыз деп отыр мәслихат төрағасы. Тура ортасында мәйіттер жерленген да. Ол біздің орталық саябақ, ол жерде балашаға ойнайды, жүгіреді, ана жерде біреулердің моласы тұр. Біреулер оғанда кезінде басын сұлықпен деген кезінде созақ көтерілісін басқан дегенде. Енді мақылы тарихқа қатты үңілмейік, бірақ дегенмен олардың да рухы риза болу үшін перезахоронение жасап, сол жерді қайта ол жерге бір өзіміздің бір тұлғаларының ескерткішін қойып, немесе бір басқаша бір мәселемен шешсе болады деп ойлаймын. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков бұл проблеманың бар екенін жақсы білетінін жеткізді. Іс-шаралар кешенін қабылдап, қайта жерлеу рәсіміне кірісу қажеттігін айтты. Егер шешімді тапсақ, әрине, ол мен ойымша орталық саябақта солдаттардың мәйіті жатқан дұрыс емес деп санаймын. Бұл бағытта онда жұмысты жүргізейік. Бағдарламасын өздеріңіз қолдап, біз бірігіп соны перезахоронение істеп, ол жерді орнына тегістейміз ба, басқа нәрсе қоямыз ба. Мәслихат төрағасы қалада идеологиялық жұмыстардың ақсап тұрғанын да жеткізді. Аномастика мәселесі тағы бар. Көше скверге белгілі тұлғалардың есімдері берілгенімен оларды насихаттау жұмыстары жоқтың қасы. Мәселен, көшеге тақтай шағойып, жанына QR белгісінде салу керек. Бұл сол көшеге аты берілген қайраткердің өмірінен мәлімет алуға мүмкіндік береді. Лаура Сарман, Диана Блязиз, Нұркен Жалбиев, жаңалықтар.